жалпы мына нәрсені дұрыс түсінуіміз керек барлығы түгел бейбіт шеруге шыққандар деп айтуға болмайды бұл ешқандай ақылға сыймайтын нәрсе көзі ашық ары таза адам осындай жалған тұжырымға ешқашан сенбейді ең алдымен ланкестер жағдайды ұшықтырды олардың мақсаты елдің тұтастығын бұзу халықты қорқыту ал бейбіт шерушілер солардың қармағына түсті қазір сол кінәсіз азаматтардың құқығын қорғауымыз керек мен әрбір іс бойынша мұқият терге жасау керек деп айтқанмын адамдардың құқығын бұзған тұлғалар жазаға тартылады деп айтқым келеді